Ресми Вашингтон таяуда үлкен дау тудырған баларға қатысты миграциялық мәселеге нүкте қойды. АҚШ-қа заңсыз кірмек болған бірқатар Орталық Америка елдердің балалары отандарына қайтарылатын болды. Балалардың мұндай жағдайға тап болғаны өкінішті. Менің бұл сөзіме барша Америка халқымен бірге менің әкімшілігімде қосылады. Және тоқталып өтер бір жайт, біз олардың мұндай әрекетке қайта барып, бастарын бәйгеге тігуін қаламаймыз. Өткен жылдың қазан айынан бері АҚШ-тың оңтүстік аймағындағы шекара бекеттерінде құжатсыз өтпек болған 10 мыңдаған бала ұсталған. Олардың көбі Гватемала, Гондурас және Сальвадор мемлекеттерінде туып өскен. Соның салдарынан АҚШ-та миграциялық дағдарыс туындады. Себебі босқын балаларды отанына қайтару үшін 3 миллиард 700 миллион доллар қажет. Және Барак Обама конгресстен осыдан 2 апта бұрын мәселені шешу үшін ақша бөлуді сұраған. Бірақ заң шығарушы орган бұл өтінішті әлі күнге дейін мақұлдаған жоқ. Өйткені қаражат тапшы. Шекара қауіпсіздігіне жауапты министр айтуынша, жоспарлы түрде бөлінген қаржы жыл соңына дейін жетпей, яғни күзге жақын бітеді.